Батыс Еуропа, Батыс Қытай күре жолындағы жұмыстар биыл толық аяқталады. Бүгін үкімет отырысында есеп берген инвестициялар және даму министрі осылай деді. Жеңіс Қасымбектің айтуынша, жолдың жалпы ұзындығы 2787 шақырым. Әзірге соның 2028 шақырымы төселген. Жұрағат Баман жалғастырады. Шығыс пен батысты, оңтүстік пен солтүстікті жақындатып, мыңдаған шақырым жол салып жатырмыз. Олы жібек жолын жандандырудамыз. Осылайша алыстағы елдермен алыс-берісті жеңілдетіп, экономикамызға қосымша кірістер кіргізбекпіз. Бүгін үкімет отырысында осы мақсаттың қаншалықты іске асып жатқаны сөз болды. Тындырылған шаруа аз емес. Мәселен, 2015 жылы автожолдар құрылысы мен реконструкциясына 178 миллиард теңге бөлінген. Нәтижесінде қаржы толық игеріліп, 456 шақырым жол салынды. Ал ағымдағы жылы бұл мақсатқа бюджеттен 151,3 миллиард теңге қарастырылған. Жыл аяғында 920 километр тас жол қолданысқа беріледі деп күтілуде. Олар Астана Теміртау, Алматы Қапшағай, Көкшетау Петропавл, Бейнеу Шетпе автожолдары. Мемлекеттік бағдарлама берінде орталық пен өзге аймақтарды байланыстыратын жобаларда іске асады. Шұғыла қағидаты бойынша Астананы аумақтармен байланыстыратын автожол желісін құру үшін 2015-2020 жылдар аралығында нұрлы жол бағдарламасы аясында 6,7 мың шақырым тас жолдар салынатын болады. 2015 жылғы қаражат толық игерілді. Қалған бағыттары бойынша жұмыс жоспарлары мерзімінде жүріп жатыр. Ірі жобалардың бірі Батыс Еуропа, Батыс Қытай транзит дәлізі. Ұзақтығы 2787 шақырым жолдың бүгінде 2028 километрі дайын. Нәтижесінде Тарас Алматы учаскесімен Шымкенттен Ресей шекарасында орналасқан Орынборға дейін жол ашылған. Жыл аяғына дейін Алматы Қорғас тас жолының 304 шақырымы, Шымкент Ташкент аралығының 100 километрі және Жамбыл облысы мен Шымқаланы байланыстыратын 81 шақырым жол құрылысы аяқталады. Министр өзге бағыттар жөнінде де айтты. Петропавл Ресей шекарасы учаскесі ол 68 шақырым, қайта жаңғырту жұмыстары келесі 2017 жылғы жоспарлап отырмыз. Жетібай Жаңаөзен, Ұшарал Достық және Астана қаласының оңтүстік батыс айналма жолы жобалары займ есебінен жүзеге асырылады. Бұл жобаларды бастау 2017 жылға жоспарланып отыр. 2020 жылға дейін транзит әлеуетін жылына 25-88 миллион тоннаға көтеру үшін Боржақты Ерсай және Алматы Шу теміржол желісі салынып жатыр. Самұрық-Қазына ұлттық қоры қолға алған жобалар ішінде Қытай мен оңтүстік шығыс Азия мемлекеттері жүктерін кәрі құрлыққа жылдам жеткізетін құрық порты да бар. Аталған екі жоба жыл аяғында тәмамдалады. Шу Алматы арасындағы екінші теміржол 19 миллиард теңге. Бұл өзінің кестесі бойынша салынып жатыр. Нәтижесінде биылдың өзінде 110 шақырым жаңа темір жол іске қосылады. Тасымалдау көлемі 6 миллион тоннаға көбейеді. Екіншісі мынау құрық портындағы паром кешені. Биылғы 1990 айында бұл кешеннің бірінші пусковой комплекс іске қосылатын болады. Теңіз, тас және темір жолдардан басқа әуе қатынастары да кеңейіп келеді. Нұрлы жол бағдарламасы аясында осыдан 2 жыл бұрын Астанада жаңа әуежай терминалының құрылысы басталғанда, ол да көп күттірмей қолданысқа беріледі. Жаңа терминал құрылысымен ұшып-қону жолағы реконструкциясына 60 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы толықтай келер жылдың наурыз айында игеріледі. Яғни құрылыс та сол мезгілде бітеді. Жалпы нұрлы жол бағдарламасы аясында 2015-19 жылдары 17 жоба іске асыру көзделген. Оның 16-сы көлік саласына бағытталғанын ескерсек, елдің алдағы 5 жылдық межеге ұстанған экономикалық бағытын түсіну қиын емес. Жұрағат Баман, Қанат Әбілдин, қорытынды жаңалықтар.